Таңсарының мерекелік шығарылымын әрқарай жалғастырамыз. Достар, Қазақтың көк туын көкте желбіретіп, елдің даңқын асқақтатып жүрген спортшыларымыз аз емес. Иә, олар елдің мақтанышы, Қазақтың маңдайына біткен жұлдыздары десек те болады. Бүгін студиямызға қазақ спортшысы, Алаш Прайд промоушнының жауынгері, кикбоксингтан екі дүркін әлем чемпионы, қоян-қолтық жекпе-жектен әлем чемпионы Ғалымжан Асылбекұлы қонаққа келді. Ғалымжан, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Және Ер намысы бірлестігінің төрағасы Ерболат Алиадин ағамыз да бүгін студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қандай керемет, сіздерге қарап, шынымен де бүгін мереке екенін сезіледі. Образдарыңызда, өздеріңізде керемет болып тұрсыздар. Жайғасыңыздар. Көрлетіңіздер. Көрге шығыңыздар. Бірден сұраққа көштік. Я, бірден сұраққа көшсек, Ғалымжан. Жақында Тайландтан оралдың, қандай жетістіктер бар, көрерменмен бөлісе кетсең? Қандай жарыс өтті? Ассалам алейкум, қазақ елі. Осы жеңісімді Қазақстан Республикасының республикалық күніне арнағым келеді. Керемет. Қалай қаласа, еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, қазақтың жігіттері де қыздар да қай салада болмасын, тек топ жарып жүрсін иншаллах. Енді Тайландқа келетін болсақ, оңтүстік Тайланд титулын алған қаламен жеңіп, елімізге алып келіп отқан жағдай. Бәрекелді. Құтты болсын, бұл баршамыз үшін ортақ жеңіс деп ойлаймыз. Біз сізбен мақтанамыз және алдағы уақытта әрине тек қана сәттілік, жеңіс тілейміз. Иә, Ғалымжан, қуаныштымыз, қуанышына ортақпыз. Енді бұл спорт саласын неше жасыңнан бастадың? 11-12 жасымнан бастадым бала кезден. Алдағы жоспарда UFC-ға шығуға бар ма? План, жоспар? Алда жоспарда Салита промоушнмен контракт келген, қол қойып жібердім. Алла нәсіп етсе Америкада еліміздің көк туын көкте желбіретеміз. Керемет. Жақсы жаңалықтар күтіңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Керемет. Жеңісті күндерде міндетті түрде осылай біздің студиямызға келіп, жеңісіңізбен бөлісіп отыратын күндер көп болсын дейміз. Аға, енді өзіңізде құр қол келмепсіз. Мына қолыңыздағы кітапты байқап отырмын. Тағы бір дүние Қазақтың батыры деп аталады-ау деймін. Өзіңіз айтып беріңізші, бұл қандай? Ұлы дала батыры кітабы. Бұл кітап Жандос Айымбекұлы Мұсағали Тасқалиев сол бауырларымыз шығарған. Бұл жерде бүкіл батырлар, бұның жалғасы бар осы кітапта. Бұна өздеріңізге подарить еткім келеді. Аха, көрсем бола ма? Болады. Тамаша. Ұлы дала батырлары дейді. Иә. Ерік. Үлкен рахмет аға. Рахмет аға. Бұл жерде Қазақтың намысын қорғап жүрген және бұрын өтіп кеткен және қазірде қорғап жүрген біздің батырларымыз бар. Жинақталған. Мықты азаматтарымыз. Керемет. Балуан Шолақ бар екен, Қажымұқан. Балуан Шолақ пен Қажымұқан неге күреспеді дейді. Мұнда расында да біздің батырларымыз туралы ел құлағы естімеген әңгімелер жинақталған сияқты. Солай ма? Дұрыс айтасыздар. Мынау негізі біз жігіттеріміз спортты зерттеп жүрген рас. Біз бала кезімізде біздің спортшылар санаулы болды. Шындығын айту керек, оның жасыратын ештеңе жоқ. Қазір қанша чемпион Мираға, чемпион Азия, чемпион Европа жігіттерімізге жетіп жатырмыз. Міне, біреуі Ғалымжан бауырымыз жанымызда отыр. Бүгісіні түнде сағат 3:30-да Тайландтан күтіп алдық. Жігіттер ел халық болып күтіп алдық. Сол жерде өзінің ойын, қуанышын білдірді. Одан кейін міне сіздердің құрметтеріңізге ие болып отырмыз. Біз Жандос Аянбекұлы, осы тағы да спортсмендеріміз бар, бірігіп республикалық ер намыс қоғамдық бірлестігі 4-5 жыл болды жұмыс істеп жатқанына батырларымызды елімізге таныта білеміз. Батырларымызды көтеруіміз керек. Батырларымызға қолдан келгенше көмектесіп жатырмыз. Дегенмен батырларымыз жасасын әр уақытта деп айтқым келеді. Керемет. Әрине, ер есімі ел есінде дейді. Ал ел есінде болу үшін сіздер сияқты ағартушылық жұмысты жүргізбесе тағы болмайды. Аға, ендеше жасап жатқан сауапты істеріңіз оңынан болсын дейміз. Рахмет. Енді Ғалымжаннан сұрағымыз келеді. Ғалымжан, ММА жалпы күрделі спорт түрі.
қаншалықты күш жұмсалады, қаншалықты уақыт көп жұмсалады. Енді бұл салада өзіңді қиындығы мен қызығы қатар жүреді ғой енді. Бұл саланы таңдауыңа не себеп болды? Бұл саланы таңдауыма кезінде бала болдық. Енді арымшыл халықпыз ғой біз, қазақ халқы. Осы Бекзат ағамыз как раз чемпион болып келіп жатқан жылдар еді. Телевизордан шығып, оның алдындағы сөйлеген сөздері бар. Әкем өз болғайтын мен спортқа. Сол Бекзат ағамыз сияқты чемпион болғымыз келді бала кезден. Бала арманы орындалды. Бала арманы орындалып келіп жатыр, Аллаға мың да бір шүкір. Әкем бала кезде қайтыс болып кетті. Әкеме сөз берген чемпион боламын деп. Әкем аманатын орындап келіп жатырмын, Аллаға шүкір. Бәрекелді. Әке аманатын орындайтын ұлдарымыз, ұлықты ұлдарымыз көп болсын дейміз. Енді мына белбеуге қол жеткізу үшін қанша жекпе-жек өткіздің, кімдермен белдестің? Бұл бір менікі профессиональный бой. Профессиональный түрі бір бой өткіздім. Аллаға шүкір, тайысты бірінші раундта Аллаң қалауымен. Керемет. Оны YouTube-тан көре аламыз ба қазір? YouTube-тан қазірше Instagram-да, Құдай қаласа, YouTube желісіне де шығады. Түрде қараймыз. Ал ғалымжан, негізі спортшылар ол елдің имиджін қалыптастыратын адамдар, тұлғалар. Өзіңде қандай әсер болады біздің көк туымызды көтергенде сенің арқаңда? Көк туымыз аспанға қалай көтерілген кезде? Біз бірінші өзімізді емес, туымызды көрсетеміз. Халқымыздың қандай екенін, салт-дәстүрімізді көрсетеміз. Біз өзіміздің халықтың қандай жауынгер халқы екенін көрсетеміз. И біздің қонақжайлығымызды көрсетеміз, адамгершілігімізді көрсетеміз. Біз арқылы бүкіл Қазақстан таниды. Үлкен жауапкершілік бізде. Дұрыс айтасыз. Сол үшін біз барынша қазағымызды тек туымен емес, өзімізбен де өзімізді көргеннен кейін туымызды көтереміз біз. Содан кейін солай бізді таниды. Керемет. Бүгін енді мерекелік шығарылымызда мереке үстіне мереке, той үстіне той болып жатыр. Расында да ғалымжанның жеңісі күллі Қазақтың жеңісі. Студиямызға келіп осы жеңіспен бөліскендеріңізге алғыс айтамыз. Әрине, бүгінгі ұлық мереке республика күнімен ғалымжан өзің құттықтап өтсең, аға өзіңіз бата берсеңіз, батамен ел көгереді деп жатыр. Ендеше біздің көрермендерімізге бата беріп кетсеңіз дейміз. Бүгінгі осы Қазақстан республикасы күні құтты болсын. Жеңісімізді әрқашан да қазақ еліне арнаймыз, Қазақстанға арнаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ең басты ата-аналарымыз аман болсын. Ешқашан ауыртпасын барша қазақ елін. Тек аңсаған арман ниеттеріне Аллаң қалауымен жете беріңіздер баршаңыз. Лайым солай болсын. Аумин. Бисмиллахиррахманиррахим. Уа жаратқан Аллам атқан таң, қабылал арман ой батамызды ата бабе дәстүрін жалғастырған. Құдайым жар болсын, тірегіңіз, арыңыз болсын, биіктіктеріңіз қазақ атамыздың бір туал тұлғасы болсын, жүрген жолдарыңыз әр уақытта нұрға жырға толсын. Дастарханымызға молшылық, көңілімізге тоқшылық берсін Алла. Алла тағала қазақ спорты жасасын. Қасым Жомарт Кемелұлына денсаулық. Еліміздің өркендеп өсуіне, спорттың көтерілуіне Алла нәсіп етсін. Раббана тинна фиддуния хасаната ва фил ахирати хасаната инна газабаннар би рахмати рахмур рахмин. Көп рахмет. Айтқаныңыз келсін аға. Расында да батамен ел көгереді деп жатыр. Еліміз көгеріп, көктеп дами берсін. Республика күнін әрқашан осындай кереметтей ірі үлкен жаңалықтармен атап өте берейік. Құтты болсын. Көптен-көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Қонақжайлық көрсеткендеріңізге, Алла істеріңізге, берген еліңізге саулық берсін. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. 31-ші арнаның барша көрерменін спорт саласындағы осындай үлкен жеңіспен тағы да құттықтаймыз. Біз бағдарламамызды шағын жарнамадан соң жалғастырамыз. Алыстамаңыздар.